lavhası özün sen. Bu şiirimin ser lavhası özün sen. Küylerimin avuç perdesi özün sen. Ana yurtum kutlu mekan şabbazım. Küylerimin avuç perdesi özün sen. Ana yurtum kutlu mekan şabbazım. Ana yurtum kutlu mekan şabbazım. Medhimi küyleyin göçüp şabbazım. Ana yurtum kutlu mekan şabbazım. Medhimi küyleyin göçüp şabbazım.
Tabrik
ol halkın tabarı. Ama aşar mı bul gayvaya makam düzgün. Ama aşar mı bul. Let's go.
Nasılsınız? Bir, üç. Thank you.
Antalya'da
başımda, kalam kaşları kaşımda. Ak çekirme başımda, ey kalam kaşları kaşımda. Ne uylar var başında, ne uylar var başında. Vızı 15 yaşında, vızı 15 yaşında. Sülül mimen heyranman, karal miman giryanman. Sülül mimen heyranman, karal miman giryanman. Sülül mimen heyranman, karal miman giryanman. Ben bugün sürleşmesem, anık şu gün tamamman. Lebdeki şeker balından, yüzdeki kara halından. Lebdeki şeker balından, yüzdeki kara halından. Al sonra ahvalımdan, al sonra ahvalımdan. Doydum ben şu zalimden, doydum ben şu zalimden. Sülül mimen heyranman, karal miman giryanman. Sülül mimen heyranman, karal miman giryanman. Sülül mimen heyranman, karal miman giryanman. Ben bugün sürleşmesem, anık şu gün tamamman. Canımını verim ya, barımını verim ya. Canımını verim ya, barımını verim ya. Nişetin ahir indi, nişetin ahir indi. Aynı efberim ya, aynı efberim ya. Sülül mimen heyranman, karal miman giryanman. Sülül mimen heyranman, karal miman giryanman. Sülül mimen heyranman, karal miman giryanman. Ben bugün sürleşmesem, anık şu gün tamamman. Sülül mimen heyranman, karal miman giryanman. Sülül mimen heyranman, karal miman giryanman. Sülül mimen heyranman, karal miman giryanman. Ben bugün sürleşmesem, anık şu gün tamamman. Sülül mimen heyranman, karal miman giryanman. Sülül mimen heyranman, karal miman giryanman. Sülül mimen heyranman, karal miman giryanman. Ben bugün sürleşmesem, anık şu gün tamamman. Kudalıklarım
mutlu bulsun ay. Yegi jakta yegi jak, yegi jak bu kız ay. Sizler bilen kezdestirgen kuday egen ay. Yegi jaktarım ay, yegi zaptarım ay. Konak bulup avluna kep jatkanım ay. Kumuz kumgan ay, otta turgan ay. Aylan ay gözünün aşı jumgan ay. Sizin aldatındı baykamaysan o. Yegizatlarım ay, yegizatlarım ay. Konak bulup avluna kiyip jatkanım ay. Kumuz kumgan ay, otta turgan ay. Aylan ay gözünün aşı jumgan ay. Esik aldan mayda tar bolsun ay, korandağı sağının sütü bolsun ay. Jutlu şina boğulğa toy berip san ay. Berip jatkan toyların kutlu bolsun ay. Kumuşundan ay, otta turgan ay. Aylan ayın közünden aşıp jurman ay. Çek jatlarım ay, bek zatlarım ay. Çek jat bolıp oğluna kim jatkanım ay.
yar yanısın. Ala göz boy boy boy, ara göz boy boy, ala göz yar ver hey kara göz gel ver ya. Edayı tamam oldu aşık kıza bişara. Bişarenin derdini yine süreyni kara. Edayı tamam oldu aşık kıza bişara. Edayı tamam oldu bahrem aşık bişara. Ala göz boy boy boy, ara göz boy boy, ala göz yer ver hey, ara göz boy boy, ala göz yer ver ha, ara göz yer ver. Ala göz yer ver hey, ara göz yer ver. Seni oylap azatım buldum, sen turalı en şahsatım buldum. Ben seni oylap azatım buldum, sen turalı en şahsatım buldum. Tohta karındas, jüreğinde bas. Tohta karındas, jüreğinde bas. Bir sır aytpasam, köngül aşılmaz. Bir sır aytpasam, köngül aşılmaz. Özüne gana toktalar mekin, armanım menin aktalar mekin. Özüne gana toktalar mekin, armanım menin aktalar mekin. Tokta karındas, jüreginde bas. Tokta karındas, jüreginde bas. Bir sır aytpasam, köngül aşılmaz. Bir sır aytpasam, köngül aşılmaz. Sağan asıkkan talay, avadı jürek özüne karay. Köngülüm sağan asıkkan talay, avadı jürek özüne karay. Tohta karındas, jüreginde bas. Tohta karındas, jüreginde bas. Bir sır aytpasam, köngül aşılmaz. Bir sır aytpasam, köngül aşılmaz. Sırım işte kalama, oralıp kelişi menin bağıma. Aytılma sırım işte kalama, oralıp kelişi menin bağıma. Tohta karındas, jüreginde bas. Tohta karındas, jüreginde bas. Bir sır aytpasam, köngül aşılmaz. Bir sır aytpasam, köngül aşılmaz. Tiganka ya tigan, hopam et tigan ey. Yavar uyuşlaşad ey, yavar uyusan ey. Yavar uyuşlaşad ey, yavar uyusan ey. Sen kazaksın men kazak, yekümüz de kazak bas. Eyl alsan kazaktan, tutulasın azaptan. Eyl alsan kazaktan,
yaşasın azaptan. Lay la lay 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 lam. Lay la lay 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 lo. Lay la lay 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 lam. Lay la lay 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 lo. Lay la lay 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 lay. Lay la lay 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 lo. Lay la lay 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 lam. Sen gen iyi güzel kız. Ah ki yine bir sen gen iyi mazlı kız. Ne çeksiz desem indemisiz. Oh kalaysız desem indemisiz. Şokhi gitmeni gebey temen hersilleşip. Şokhi gitmeni gebey temen hersilleşip. Geblerim yakam ya indemisiz. Geblerim yakmayım ya indemisiz ey. Karasam uyalasız, bilmem ne hayalasız. Karasam uyalasız, ey bilmem ne hayalasız. Karab karab turasız, külüp külüp turasız. Karasam ündemisiz, karasam dün külesiz ey. Ah ki yine bir yesen gen iyi güzel kız. Ah ki yine bir yesen gen iyi mazlı kız. Ne çeksiz desem indemisiz. Oh kalaysız desem indemisiz. Şokhi gitmeni gebey temen hersilleşip. Şokhi gitmeni gebey temen hersilleşip. Geblerim yakam ya indemisiz. Keblerim yakmayayım ya indemisiz ey. Lepleriniz kızıl gunçe, yanakların olur nunçe. Lepleriniz kızıl gunçe, yanakların olur nunçe. Kütemen tavul gülümçe, kütemen tavul gülümçe yey. Razı mısız indemisiz, o bir nerseden indemisiz. Ki yine bir yesen gen iyi güzel kız. Ah ki yine bir yesen gen iyi mazlı kız. Ne çeksiz desem indemisiz. Oh kalaysız desem indemisiz. Şokhi gitmeni gebey temen hersilleşip. Şokhi gitmeni gebey temen hersilleşip. Geblerim yakam ya indemisiz. Geblerim yakmayayım ya indemisiz. Göz asından karısız indemisiz. Ceplerim yakam ya indemisiz. Kargalar uçsa kara iyilik. Margılanın yolu ya. Margılanın
nemsin? Bunda zar mim, bunda zar. Bunda zar mim, bunda zar. Tutu kuşunun bağlasıdık. İkkelemiz intizar. Yine ikkelemiz intizar. Kargalar uçsa karaylık. Taşkırmanın yolu ge. Akça külün boyu ge. Hepi gelse mesbul aylık. Kandalakning bo'yiga yana kandalakning bo'yiga yok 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 senin dik chiroy yok başka mumcıklara yüreğimde can yok.
Kargalar uçsa karaylık Margılanın yolu ya Margılanın yolu ya Kargalar uçsa karaylık Margılanın yolu ya Margılanın yolu ya Hedi gelse nas bulaylık Kandalak'nin boyu ya Yana kandalak'nin boyu ya Hedi gelse nas bulaylık Kandalak'nin boyu ya Kandalak'nin boyu ya Жақ жек жат боп бұзай
Sizler bilen kezdestirgen Huday ikinay. Bek jattarım ay, bek zattarım ay. Onak bulup avluna kep jatkanım ay. Umuz kumgan ay, ot tatırgan ay. Aylan ayın közünün aşı şumgan ay. Sizler bilen kezdestirgen Huday eken ay. Bek jattarım ay, bek zattarım ay. Konak bulup avluna kep jatkanım ay. Kumuz kumgan ay, ot tatırgan ay. Aylan ayın közünün aşı şumgan ay. Aldatındı baykamaysan o. Bek jattarım ay, bek zattarım ay. Konak bulup avluna kep jatkanım ay. Kumuz kumgan ay, ot tatırgan ay. Aylan ayın közünün aşı şumgan ay. Yaşamam, çağdan bulup sanımam. Güzel.
üşüdün şaldar ötür. Kim bir kürse sakalım sipap ötür. Şaldar ötür küşüdün şaldar ötür. Kim bir kürse sakalım sipap ötür. Asta buraya buray kudarı gay. Mahabat olsun şalıktı bulanım ay. Asta buraya buray kudarı gay. Mahabat olsun şalıktı bulanım ay. Kemper ötür, şaldı gülse yetegin serpip ötür. Kemper ötür, köşeden kemper ötür. Şaldı gülse yetegin serpip ötür. Asta buraya buray guldar ay. Mahabatın son şalıktı bulanım ay. Asta buraya buray guldar ay. Mahabatın son şalıktı bulanım ay. Jigit ötür, kızdı körse közlerin kısıp ötür. Jigit ötür köşeden jigit ötür, kızdı körse közlerin kısıp ötür. Asta buraya buray guldar ay. Mahabatın sonşalıktı bulanım ay. Asta buraya buray guldar ay. Mahabatın sonşalıktı bulanım ay. Jigit gülse saçların sızdap öter. Kızlar ötür köşeden kızlar öter. Jigit gülse saçların sızdap öter. Asta buraya buray guldar ay. Mahabatın sonşalıktı bulanım ay. Asta buraya buray guldar ay. Mahabatın sonşalıktı bulanım ay. Asta buraya buray guldar ay. Mahabatın sonşalıktı bulanım ay. Asta buraya buray guldar ay. Махабатның соншалықты болғаным ай. Аста бурая бурай гүлдар ай. Махабатның соншалықты болғаным ай. Аста бурая бурай гүлдар ай. Махабатның соншалықты болғаным ай. Halay burcunu mirfinan varsın. Kaysı seda durcunu yavar şah varsın. Kaysı vatan ağlısı navayı da tarsın. Kaysı şaman zarın ağlayı gün ağrısın. Söyle bana yesenem kimisi ver yarsın. Ala göz boy boy boy. Ara göz boy boy, ala göz gel bari, ay kara göz gel bari. Senem kimisi ver yarısın. Ala göz boy boy boy. Ara göz boy boy. Ala göz gel ver hey. Kara göz gel ver. We'll be right back.
yanarman. Söylem alay senem kim ziver yanarsan. Ala göz boy boy boy, ara göz boy boy, ala göz gel ver hey kara göz gel ver ya. Edayı tamam oldu aşığıza bişara. Bişarenin derdini yere süreyni kara. Edayı tamam oldu aşığıza bişara. Edayı tamam oldu bahrem aşık bişara. Ala göz boy boy boy, ara göz boy boy, ala göz gel ver hey, ara göz boy boy, ala göz gel ver ha, ara göz gel ver, ala göz gel ver hey, ara göz gel ver. Güllerden saylağanım sen edin. Sayrayın bülbül bulup canım kapı külüne. Sağınarsan kusuğum tınlap kapı bulmaz sügen yarına. Baramadım kasına, baramadım. Doyamadım yüzüne canım, ara boya almadım. Baramadım kasına, baramadım. Doyamadım yüzüne canım, kara boya almadım. Süydüm seni canım degen sözlerin doğu sağındım. Gittim bir gözüne jas alıp ardına karayalmay. Jılama süygünüm jılama, keşir canım keşir meni. Baramadım kasına, baramadım. Doyamadım yüzüne canım, kara boya almadım. Baramadım kasına, baramadım. Doyamadım yüzüne canım, kara boya almadım. Kara boya almadım. Baramadım kasına, baramadım. Boyamadım yüzüne canım, kara boya almadım. Baramadım kasına, baramadım. Boyamadım yüzüne canım, kara boya almadım.
bizdi kız bizdi ördü ul var ikin ay. İki jaktan iki jak jek jat bu kız ay. Sizler bilen kezdestirgen Huday ikin ay. Jek jatlar may, bek zatlar may. Onak bolup avluna kep jatkanım ay. Umuz kumgan ay, otta turgan ay. Aylan ayın közünün aşı jungan ay. Sizler bilen kezdestirgen Huday ikin ay. Kek jatlar may, bek zatlar may. Konak bolup avluna kep jatkanım ay. Kumuz kumgan ay, otta turgan ay. Aylan ayın közünün aşı jungan ay. Aldatındı baykamaysan o. Kek jatlar may, bek zatlar may. Konak bulup avluna kep jatkanım ay. Umuz kumgan ay, otta turgan ay. Aylan ayın közünün aşı jungan ay. Bir aşkın şaşı bekledim.
Bye.
Kargalar uçsa karaydik Margalanın yönüge Margalanın yönüge Kıyıda kelse mas bulaydik Kandalakın buyge Kandalakın buyge Kargalar uçsa karaydik Bless
Atı, oğun gep tur. Yerinde, osu da jep toyba sırgan. Meninde, baskan jerim ergi tokır olsun alkın batı konaklar. Bet aşarımız basılayın dep jatır. Keliğinizde bir hürmetli ağayınlar, tuğustara, bağırlar, barlıklarınızdı. Ata saltımız bulğana, kazak saltımız bulğana bet aşarga, bet aşarga. Şakramızdı, keliğinizde hürmetli ağayınlar, tuğustara, bağırlar, ortamızda kezengizdir. Osunday, sonau, ademi, bolu gönderdin saltımız bulğana bet aşarımızdın küvesi, erneki küvegeri. Bolsağınızda degen niyette barlıklarınızdı, ortamızda şakırgal oturmuz. Keliğinizde ağayınlar, tuğustara, bağırlar, bet aşarımızdın küvegeri. Өздеріңіз болыңыздар. Орла балықтарыңыз келген болсаңыздар, неге беті шарымыз әдеміне көрікті қылып өтірсең екен әдеміне. Келіңіздер, құрметті ағайын туыстар, бауырлар. Келіңіздер осындай бет ашарымыздың куәгері болып өтіңіздер ағайындар. Келіңіздер мені құрметті ағайындар туыстар бауырларымызды. Ағырып тұр мінекей шымылдығыны Ақ бауырсақ шашу боп шашылғандай Қызыл жайлы жүзіңді жасырғандай Қандай ғана сезімде болды екен Ақ шымылдық алдыңнан ашылғандай Қандай ғана сезімде болды екен Ақ шымылдық алдыңнан ашылғандай Жайнап жүрсең қып-қызыл күлемі дейсің, Масатыдай құлпырып күлемі дейсің. Кәрияға сәлем сал, кеулі қалар сәлем салыз. Кәриялар қашанғы жүрер дейсің. Кәрияға сәлем сал, кеулі қалар. Кәриялар қашанғы жүрер дейсің. Атасында осы елдің анасындай, сыйлай білгіні ажыратып жатасың бай. Қолдан келсе үлкеннен баталайын, ықыласы үлкеннің батасындай. Қолдан келсе үлкеннен баталайын, ықыласы үлкеннің батасындай. Ассаламу, ассаламу алейкум, құрметті тойшы қауымы. Әр елімен сәлемдесейін жалпы менен. Той бар деп айтқаннан соң екі жастығы, мен келдім осы тойға, домбыра алып. Бүгінгі тойды беріп отырғаны, құрметті Сұлтан ағамыздың шаңырағының дәнсолары. Әрнеке осындай. Босағамыздан неге аттап келіп отырған жас келін қызымызға, ата-бабаларымыздан келе жатқан насихат сөзімізді жас келін қызымызға таныстырып өтсек, әрине сіздердің қол шапалақтарыңыз менен бастап неге қайдастыр қол шапалақтарыңыз менен бірге. Әрекеңіз сау бақытты болыңыздар. Жиналып келген халайықы, жиналып келген халайықы, аз ғана шыдап сабыр етіп, жиналған жұртын көрмекте, сіздерге,
сәлем бермек деп келінің бетін ашатыны кемпірлер шашу шашатыны қашаннан келе жатқан жоба жолымыз қалды бір жатта бұрынғы туып бір өскен еліңнің жастары бар қарты бар бет ашыр деген салты бар соның қадесін сүйдіні келіп тұр келін ретіңізі ауырмаса беліңізі мынауда тұрған қауымға иіліп сәлем сал келіні құрмет қылы ата-анаңды құрмет қылы әдепті сақта ерінбеңі жыл өткенше жас келіні самайды сізде көріңізі сөз бермей кетсең екі жылы ісі жоқ жұрттың сенімені бір жерге барсаң бас қосап өзгеден бұрын шошаңдап ол үйдің шықпа төріне қисаңдап көптің алдында сөйлеп тұрғаны сөзіне қосылып кетпе келінімі тамақ келер уақытында аярлап қолына су құйдырып Болған соң тамақ жілепі Аласың алғыз әр жерде Кеуліңде болса пісіліпі Жабылу оңайы жолынайы Жабылу оңайы жолына Ақыл мен әдеп өсиет Аңдатып айттым білгенше Қалдырмай менде барлығыны Той бастаған ағамызы Аты жұртқа мәлімді Келін тойға бет ашара Келдіреді сәніні Бет ашар деген ескі әдет Үріпі әдет халқының Жаңа бір түскен жас келінді Ағайын туған жек жатқай Таныстыру кезегі Бұл айтқаным келін жана, әзілемес үшін сөзім, бұрын күнің балалық, бұл жеткен күнің осы екені. Осылайша айтылды келіндердің бәріне, бұл насихата айтылды. Өмір деген риза бөтер екен. Бір үміті жетелегені, осындай той үстінде марқұмдарды құрметтеп еске лайық біздер сізбен. Құбылада Мекке мен Мәдине. Шығыста Нарымжан батамызы, Сұлтан Уайыс бабамызы. Әр уақытта сыйла деген бары. Өткен ұлы бабадан, ауа ата, хауа ана. Топырағынан нәр алғаны, 12 иман 4 шариары. 360 әуледе, бәрі соданы құралған. Пар еткен, баршасын дүреткені, Құдайыма да берші жұп сәлем. Бұл күндерді кімдер арман етпеді? Әттең олар осы күнге жетпеді. Тауды тауға ұрып соққан азаматы. Әттең сені ажал шеттеп өтпеді. Айналайын келін жаны, мына өткен марқұм атаңызы, Ибрайымдай марқұм атаңызы, Сарадай марқұм ақжаулықты әжеңізі, Ахметтей марқұм атаңызы, Анаргүлдей марқұм ақжаулықты әжеңізі, Орынбайдай, Хамидулладай, Ережеп Октябрь Юсупбайдай аталарыңызы, Рашид Сұлтан Әнуәрдайы, Зиуардай қалаңызы, Мәдәмин Толайдайы, Қадама Мамут Неаттайы, Бердан Йолдаш Дастандайы, Құрбан Құранбайдайы, Әнуәрдай марқұм аталарың аруағына, ақжаулықты әжелерің аруағына қос-қостан сәлем салыңыз келінжан. Келінжан саған болар баталары, Топырағы торқа болсын, қайтпайтын асқан жұрдалары. Айналайын келін жаны, мына өткен марқұм ақжаулықты әжелеріңнің аталарының аруағына қос-қостана сәлем салыңыз келін жаны. Аманаты жан тапсырғаны, Құдайым қолым десін, пайғамбарым үмбетім десін, ашық айдын пірімізі, шәкірдім десін, әрине, қолдасын барлығымызы. Сүйгеніңнің анасы Екі болып тұр баласы Қуанышы қойнына Сыймай тұршы қарашы Анаңда болған ендігі Аманда болған ендігі Айнала туған жұрт Қоңғамдай қайненіңізге қос-қостан басың жерге тигенше
Сәлеміңді салып екенжан ақылжандай қайненеңе, бақытты сүйкімді ақылжандай қайненеңе, қос-қостана басың жерге тигенше сәлеміңді салып екенжан. Көпшілігі, кешіріңдер көпшілігі, болса біздің қатемізе, сатулы болып жүрмеңізе, келінге берер батаңызда, ақса қалы ауылдыңа, жасау үлкен бәріңдіне, төбеді болып төрдеге, отырғаны мұна үліккені, әрінеге осындай айнала туған жұт қоңыз қобағы аты, белгілі болған қайнатаңыз болғаны, Sultandayı kaynatanızga basın jerge tigenşe sälemiñdi salıp elkenjan Sultandayı kaynataña basın jerge tigenşe sälemiñdi salıp elkenjan jop joptan qosa qostan Sultandayı kaynataña sälemiñdi salıp elkenjan Асқардай асқар асқар тауы, асқардай асқар асқар тауы, қар жапқан мен шыңында, тал өспесе бойында, оның ғая сәні болмаған беташарымызда, қайнатаңыз болған Сұлтандай ағамыз банкіге ақша тастамаса, оның ғай сәні болмайды әріндендегі. Сұлтан ағамыз қайдыген Сұлтан ағамызға қос-қостан басын жерге тигенше, сәлеміңді сала беркен жаны. Сұлтандай қайнатаңа басын жерге тигенше сәлеміңді сала беркен жаны. Айдын көлі, айдында айдын көлі, су аққан мен бойында, тал өспесе бойында, оның ғая сәні болмаған Сұлтанаға тағы бегі бесік болмаса, оның да сәні болмайды әрине. Әбір әкелі бақыл. Қуанышы көміліп, қуанышы көміліп, сәр бақыты бөлініп, өз жұбайын тапты деп, жолы болғай тәтті деп, әрнеке отырған құрметті ата әжелеріміз бар еле бері, таза гүл, әрнеке айжан жиен гүл де, Балтабеке Айсұлтан Балтабек де, алма гүл, Назар гүл сәуір де, Хожабек Тамара Айбек Феруза, Темурбек Жұлдыз Фатима, Шарап Мәриям Казбек алма гүл, Гүлшат Айман Айша Ораша, Шерін Бейсен Клара, Әнеке Абадан Асқар Арыс Райхана, Шәукет Камила Елмұрат Ұлбосыны, Камила Айгүл Тоқта, Әнеке Таза гүл Айжан Джиен гүл, Балтабеке Айсұлтан Балтабек алма гүл, Назар гүл сәуір Хожабек Тамара, Айбек Феруза Темурбек Жолдызы, Фатима Шараф Марьям Казбек алма гүл, Әнеке Гүлшат Айман Айша Ораша, Шерін Бейсен Клара, Абадан Асқар Арыс Райхана, Шәукет Камила Елмұрат Ұлбосын, Камила Айгүл Тоқта да, осындай неке әжелеріңе қос-қостана сәлем салыс кенжан. Анаудай тұрған қайнағаңы, анаудай тұрған қайнағаңы, өр қояндай ойнағаны, үйіне жаңадан келін келіп түскенде, көрімдікке бар жоғын тастыған қайнаға жеңгелерің бара, иле бір қайнаға жеңгелерің Руслан Илмира, Дастан Зілиха, Құрбанбек Гүлзар Асылбек Насифа, Раушан Шамшырат дейді Аббас Оғылайы, Ерназар Арзыбек Амангүлі, Әзізбек Неге Әрінеге Күлшай Жәнібек Айгера дейді, Өмірбек Закыр Замира Мәнсүр Тұрсын айдайы, Аға жеңгілеріңе сәлемін сала бес келін жаны. Әнеке Руслан Елмира, Дастан Зілиха, Құрбанбек Гүлінсара, Асылбек Насиба, Раушан Шамшыра дейді, Аббас Оғыла Ерназара, Арзыбек Амангүл Әзізбек Күмішайы, Жәнібек Айгеран, Өмірбек Закыр Замира, Мансур Тұрсынайдайы. Аға жеңгілеріңе басым жерге тигенше сәлемінді сала берген жаны. Әнеке Әпке жезелер бар екен, әпке жезелерге сәлем салатын болса, көптен-көптен банкіге болар енді.
Әпке жезілігі елі бір бақыттияры Гүлі Шата, Султан Света Қадырбай Гүл Сәуірі, Мақсет Гүлчехра Талғат Мұхаббәді, Санжар Садат Жамила Қайрат Малика, Зылиха Бахрам Роза, Әнуар Әрмеки Йолдаш Гүлмира, Әнеки Руслан Сафия, Талғат Асия, Мақсет Мария Әрмеки, Омнеки Мүкәррәм, Сәрсен Арухан Ықылас Айдыны, Әнеки Рапих Лайлахан дейді, әндігі Құрлиман Тыныш дейді, Мұхан Салиха Гүлістіні, Кылара Діларам Зүліфия, Серік Дилмира дайы, әпке жездерлеріңе сәлемінде, сала беркен жан. Иелі бер Асан Әмірбек Азамат, Бахрам Бахадыр Атабек, Айдос Жасурбек Дауран Әжінияза, Саян Куаныш Жасуры, Лазис Фарид Умит Бунят Манзура, Расул Әрнеке Игнат Өмірзаға, Жол Мұрза Иззет Қанат Ринат Бая, қайынлеріңе сәлемін сала берген жан. Әмінеке бекештерің бар екен, қайынсыңдың бекештерің Сұлухан Рахат, әмінеке Мадина Елнура, Жасмин Томари Сымбада, Шағзада Улбосын қалым қалам қас дейді, Гүлінұр Шағзада Үмеде Фәриде, Зохра Нұрхаят Үмеде Гүлдана, әмінеке Айдана Бәршінай Саятхан Динара Лиза, Ниясадай қайынсыңдың бекештеріңе сәлемінде, сала берген жаным. Қуанышы көмілпі, қуанышы көмілпі, сәр бақыты бөлініпі, өзі байын тапты депі, жолы болғай тәтті депі. Әмінеке отырған құдағайлар бар елі бірі. Ислам құдағайлар, Ислам Гүлнара, Рауаш Қағаз Ғани Айман дейді, Парахат Базарбай Хаттира Гүлістаны, Рүстем Орал Құранбай Айымжаны, Гүлшан Азат Марат Әрмінеке Құлдыз Рүстем Пәрейді дейі, құдағайларыңа сәлеміңді сала берген жаны. Қайталыста талмағаны, қайталыста талмағаны, жиендер мен нағашы өкпелетін түр барауа, қатардан қалып кетсе, жиендер дейді, әмінеке елебер жиендерге Әлишер Зияда, Жәнібек Әсәл Сансая, әмінеке Жансұлу Бегарыс Медет Мирбекі, Меруерт Көзайым Рая дейді, әмінеке Жәлелбек Махичехра Зарина, Шағзада Мәдина Алиханды жиендері, Әлишер Зияда, Жәнібек Әсәл Сансая дейді, Жансұлу Бегарыс Медет Мирбекі, Меруерт Көзайым Раяна, әнеке Жәлелбек Махичехра Зарина Шағзада, Мадина Алиханды жиендерге сәлемінді сала берген жаны. Шын қызмет еткен адамға айтсаң да баға табылмас дейді. Шын қызмет еткен көршілеріміз бар екен, қолыңыз қобалар Нұрбек Жамила, Азамат Райхана, Жеңіс Садақат Әділ Айна, Жәнібек Камила Полат Гүлчехра, Адамбай әнеке Мұнайым Ықтияр Хамыры, Шамшет Гүлнара Сардар Жамила, Рашид Сахра Жалал Нала дейді, Лала Шербек Бибігүлі, Дастан Дина Заура, Алла Мұрат Сәнәм Баба Мұрат Гүлчехра, Толыбай Мәнзірудайы қоңыз қобыларға сәлемінді сала берген жан. Бірге өткізгені, бір тойлап бірге өткізгені, жалындаған жас шағыны, қалай қызық күн өткізгені, қайдасыңдар той иесі болғаны, Султан ағамыздың құрдастары, кластас достары, Мақсет Гүлі Шата, Толыбай Кенже Гүлі, Арзы Гүлі, Марат Дарман, Қайрат Жан Жамиле, әмінеке Аяп Берген Гүлім ханы, Шарияр Рахаттайы, әмінеке Атабай Гүлі Шата, Қасымбай Ырыс Гүлі, әмінеке Парахат әмінеке, әмінеке Мұрат Мира дейді, әмінеке Сейт Мұрат Зағира, Нұраддин Орынбай Зылайқадайы, той иесі болған Султан ағамыздың кластас достарына басын жерге деген сәлемінді сала берген жан. Хайуанатта әрқашаны, хайуанатта әрқашаны, ота тату болады, адамзатта әрқашаны, бөле тату.
татуу болады. А неге деп отырып бөлелеріңіз бар екен, иіле бері Құранбай қылары, Құралай Аймхан, Аймахан дейді. А неге Қуаныш Қозыбай шиырын, Шаман Бибір Ажап дейді. А неге Абадан Нәбира Фируза, Гүлширадай бөлелеріңе Құранбай қылары, Құрал Аймахана, Қуаныш Қозыбай шиырын дейді. Шаман Бибір Ажап дейді. Абадан Нәбира Фируза, Гүлширадай бөлелеріңе сәлем салыңыз келін жаным. Әмінеке осында Райхан, әмінеке осындағы осындағы қайындеңіз болған ақылжан анамыздың сын класстас достары бар екен, елебер Райхан Роза, әмінеке Гүлайым Мұхаббәт, Насиба Тазагүл Миясыры, әмінеке Гүлара Мехрибан Гүлнары, Райхан Роза Гүлайым Мұхаббәт Насиба Тазагүл, әмінеке Миясыр Гүлара Мехрибан Гүлнары адайы осындай қайынеңіздің класстас достарына сәлем салыңыз келін жатыр. Әлеуметте отыр қаумалапы, әлеуметте отыр қаумалапы, мен сөйлейін сауғалапы, таусылмайтын бұлақ бұны, тарата берсең қауғалапы, әмінеке де отыра, сәлем салыңыз Бибіжан жеңгесі бар екен дейді, әмінеке Әнуар дайысы дейді, Гүлжехра Әлишері, Гүлістан Хала Хайрулла, Дилшат Кенжахан Үмейді, келіні Сапарбай әкесі дейді, Зайнап Үмітжаны, бөлелерден болған Үмітжан Шахла, әмінеке Нияжжан қаласы Құрсәті Сұрайя, әмінеке осындағы Шиірін Шарафәті, Рана Яңгәсі Дабран Сәнжәрі, әмінеке Севара Құршит Саадат Жаны, әмінеке Доманай Гүлбақар Йолташы, әмінеке Мақсуда дейді, Мұхаббат жеңгесі, Исламбек Мақсуда келіні, Ибраим Парахата, әмінеке осы Арслан бөлесі, Алтын Роза Гүлжахан, әмінеке Бағыбек Салия, әмінеке осындағы Надырбекте бөлелеріңе сәлем салыңыз келін жаны. Осында бар екен Діларам жеңгесі, Сұрайя Ділдары, Надира Хумара Гүлшада, әмінеке Халима Сайяра дайысы, Дилфуза Закиржан Миясар Азизбекі, Мұқаддас Шокір Иқбал Шадияра, әмінеке Яңылжан нағашы қыздары, Гүлчехра Наргизе, Тоқтақан Гүлімбайы, Барна Жұмабекі, Сайяра Рашид Нигара Шахназы, Елшатбек Бегзада қыздары, Бақтияр Матлубы, әмінеке Османжан Света, Аматжан Зайнапжаны, Замира Діларам Гүлмира, әмінеке Раджаппай осындағы, Раджаппай әрмеке Яйра дейді, Құрсандай, Раджаппай Розыгүл дейді, Ұқыбай Налжаны, әмінеке Халима Закир дайлары, Зеба Шерзат Бабур, әмінеке Шағзатбек Имранбекі, Камранбек Имранбек, Гүлнара Рана Надырбек, Надырбек де осындай құрметті ағайын туыстар бауырларға сәлемдіңізді, салыңыз келін жатыр. Алды бастан, құрметпен ағайын туыстар бауырлар, осында бета шарымызда айтылмай кеткен ағайын туыстар бауырлар болмаса, өкпекіне болмасын, әрине осында бүгінгі сіздің қызметіңіздеріңізде болғаны, Хайрулла бөлесі бар екен осында, сәлем салыңызы, осында Хайрулла бөлелерімізге сәлем салыңыз, құрметті келін жаным, Хайрулла бөлеге сәлем саламыз екен әрине. Бақыт болыңыз, құрметті ағайындар, туыстар, осы бета шарымызда айтылмай кеткен ағайын туған туыс бауырлар болса, өкпекіне болмасын, бүгінгі осындай қызметтеріңізде, қызметтеріңізде болатын Сайдана видеосы де жігіттеріне сәлем салыңыз. Әрмеге осындай Әнуар ағамыздың басшылығымыздағы өнерпаз жігіттерімізге барлықтарыңа сәлем салыңыз. Бәрекелі сау болыңыз, бақытты болыңыз. Ал құрметті достар, ағайындар, бауырлар, сіздердің бір қол соғыларыңыз болса, қолында тұрған қара домбыра мен келін қызымыздың бетін ашып қойға рұқсат деп берсеңіздер, қол шапалақтар қаттырақ болса, ағайындар, туыстар, бауырлар. Рахмет, сау болыңыз. Бәрекелді, кешіріңдер көпшілік, болса біздің қатеміз, сатулы болып жүрмеңіз, осыны келінге берер батаңыз, ақсақалы ауылдың жасы үлкен бәрінен,
төбеди болуп төрдөгү отурган мынки агаларыбыз, баталарым бе деген деп отурмуз мынки. Келиңиз мынки урматты ажалыкты әжелеримизден болса, ортамызга чыксаңыз мынки бир әдемилеп өзүңүздүн батаңызды, атамыздан бир атамыз чыгып ортамызга бир әдемилеп келин кызыбызга батасын берсе, оң аяк менен өзүнүн босагасын аттап, кечик тоюбузга уруксат берсе керек. Келиңиз мынки Султан байгабызга келиңиз. Ортамызга камерага видеого түсүргө әдеми болду мынки. Келиңиз урматты атабыз, ажалыкты әжелеримизден келсеңиздер ортамызга әдемилеп бата берсеңиздер. Эге тойук болсун деги батаңыз. Рахмат. Бирөө келин әзерлерден. Мине бүгүн аа кемпирлерден бирөө кел. Биринчиден мына Султан акыл мына консуларыбыз Кудай мени кетип жатырган келиндерибиздин аягы жарасын. Өлүп болсо Кудайым ушундай жакшы күндөрдү амалыңызды насип этсин. Мине бүгүн Наурыз байрам. Мине орун билдирмедиңби? Жаңалануу дәври болуп, мине жаңалануу дәври болуп атыр, мине эриктер гүлдер боянуу дәври болуп атыр, Кудайым. Усу дәвр келиндерибизге, усу түшүп атырган келинибизге, мына толкун баламызга Кудайым усу жаңалануу дәври насип этсин, ушундай эндиги усу күндөр Кудайым Алла тоюнда отуруп насип этсин. Amin. Amin. Hemenizde sunday yaş günlerde, toylarda cinagan tergeniniz kulayım sünnet, karız üstünde kendin ay toylarda nasip et verin. Amin. Amin. Buna ağayın tuğgan hizmet etip hemeniz buna sultan konsumunun üyünde hizmet etip hizmetlerinizi Allah'dan kaçsın kulayım. Hemenizin üyünde sunday yaş gün toylar olsun. Üstü kendiniz baktı mı oğlum şehirde külüm oynayıp келгенде ассаламу алейкум деп еңкейип салам берип хаммабызга насип этсин. Көп тазан. Амин. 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 Бергенде урматтуу атамыз иншалла тилектериңизди периштелерди амин есимдеги осындай бакытты күндө бакытты кечеде әрине жаңа жыл жаңартуу жылы болган 21-ші Наурыз барлыктарыңызга кутту болсун эми келе жаткан алдыңызда Рамазан айы ораза барлыктарыңызга кутту болсун эзинеки анауда шалган самайын қатерде тұтқан ағайын мынаудай әжең өсіргені жайсаңға ұлдың талайын көремін деп жүр әліде осындай үлкені үлкен тойдың талайын деп жүрген әжелерім той құтты болсын осындай бақытты күн бақытты кеше сіздердің шаңырақтарыңыз тілектеріңіз батаңыз мархабат ассалаумағалейкум сіздерге келген халық қалайық менің тойыма кеп тұртты Құдайым әмәні осындай тойларға жеттірсін Құдайым тойлар тойларына ұласын Dünyaları ayaklarına şalasın. Usu kendimizden tili cümsak bastı temen buğay Kuday. Tapkanları hemişe bereketli minen baktak giden buğay. Koskanı minen kosla kartay. Cündüzleri carasıp. Hazır ellet oyunda oturgan ekensizler. Yellet oyunda. Yendi Kudayım ellet oyuna oturu. Usunda kalkın cinalı. Kudayım köplük etmesin. Hemişe toydan toyga sakır. Өзлерімізден бір атлы абырайлы болып, қайырда болса атыңыз шығып, әмі жерге қадірлі болып жүрін болам. Бәргеден неге құрмет әжелеріңіз тілектеріңіз бақамын? Неге Ақылжан, келінлерім, қайынларым, әміңіз қалшы той құтлы болсын. Мұнай қосылға тұрған екі жас бақытлы болсын. Өзлерімен көбірісін, қызметлері бұйырғай Құдайым. Әміңізге ел халыққа, әмі намысындайкілерге жетірген. Assalamu alaikum devre katnaşçıları. Hemenizge kuşa tuylar, kuşa beyremler, kutlu bulavursun. Kudayım şumuna iki yaştan baktı bulsun. Ülsün, ülsün. Halkımızge şuradaki ağayın tuğanga, Sultan Bekke, Akıcan'ga, muna karyalarga hemenizge hizmeti buyursun. İlahım Kudayım indigi şükürlerden bulurum. Kudalarımız altın beşikle erke tutmak nasip etken. Şu hanadan da bir deyip. Yeller sadası ve elleler indiyesi erimesin. Vaktlı mısın? Vaktlı mısın? Değil mi? Abi, hadi söylesin. Abi, oldu mu? He. Göndermedi mi adam? Kudayım,
Berekeden diye kürmetli ağzalıqta əjelerim inşallah tilektirinizge perişilerde Amin isimdeki osunday kelin kızımızga sizlerin jollarınızı versen inşallah osunday bağıtlı, osunday ağzalıqta əje bol jürü kelin kızımızga nasip etsin de otura Kürmetmen sizlerin rüksatlarınızı beda şarımızı ayaqtap kelin kızımızı oğun ayaq bir bozağasın attı o rüksatı berseğinizler Sizlerin kol soğuklar mera qaynlar dostlar bağlar aday kime birgelikte Azatın buldum, sin turalı en şansatın buldum. Bir seni oylap, azatın buldum, sin turalı en şansatın buldum. Tohta karındas, jüreginde bas. Tohta karındas, jüreginde bas. Bir sır aytpasam, köngül aşılmaz. Bir sır aytpasam, köngül aşılmaz. Armanım benim aktalar mekin Ölsine gana toktalar mekin Armanım benim aktalar mekin Tokta karındas jüreginde bas Tokta karındas jüreginde bas Bir sır aytpasam köngül aşılmaz Bir sır aytpasam köngül aşılmaz Көңілім саған асыққан талай Ауады жүрек өзіңе қарай Тоқта қарындас жүрегіңді бас Тоқта қарындас жүрегіңді бас Бір сыр айтпасам көңіл ашылмас Бір сыр айтпасам көңіл ашылмас İşte kalama, oralıp kirşi, menin bağıma Tohta karındas, jüreginde bas Tohta karındas, jüreginde bas Bir sır aytpasam, köngül aşılmaz Bir sır aytpasam, köngül aşılmaz Ya cigan, hoba mi cigan ey? Yavar uyuşlaşadey, yavar uyusan ey. Yavar uyuşlaşadey, yavar uyusan ey. Sen Kazaksın, ben Kazak. Yekümüz de Kazak bas. Eyl alsan Kazaktan, tutulasın azaptan. Eyl alsan Kazak'tan kurtulasın azaptan Lay la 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 la
Oldu Zeyd. Sen tos yesime dedi. Tosu bile besin yok mu? Hemen yesin böyle niyeti. Tosu yesime dedi. Az ben gelip görün geldi. Yok, son yok mu diyordun? Hayır, ama ben sana söyleyeyim. Siz ne? 20 yıl akıllarımı bozulmaya geçerim. Jigmaji. Kötmeşe aman bu da hiç ver. Başta böyle bu havada hakkında koşar değil mi? Birinci bu havada. O güzel. Olsun yaş vaksız bir esne var mı? Thank you.
Yanaram bulakamı Türkmence koşulmuş.